біздің еңбегіміз қара алтын өндіру тізбегінде өте маңызды рөл атқарады. Бұл мамандық жоғары кәсіби шеберлікті, міндеттерді орындау үшін жеке бас қауіпсіздігі және әріптестердің қауіпсіздігі үшін жауапкершілікті талап етеді. Өйткені ол өте қауіпті санатқа жатады және қауіпсіздік ережелерін сақтамаған кезде екі есе қауіпті болады. 2019 жылы 7 тамызда жерасты жөндеу жұмыстары кезінде Өзен мұнай газ акционерлік қоғамының жұмысшысы жазатайым оқиғаға ұшырады. Жұмыс барысында бірқатар ережелер бұзылған. Тиісті құралдар қолданылмаған. Оператор тұтқа сақтандырғышының орнына түскеніне және элеватор жақшасының жабық күйде тұрғанына көз жеткізбеді. Құбырды көтерген кезде оператор қауіпсіз аймаққа өтпеді. Осы бұзушылықтардың барлығы элеватор жақшасының ашылып, құбырдың операторға құлауына әкеліп соқты. Бұл жолы адам шығыны болған жоқ. Жігіттердің асығып жұмыс жасағанына және біздің жұмыстың күрделі ғой, сол себепті екеуі асығып істегендіктен болды ау деп ойлаймын. Асықпаса, жан-жағына қарап барлығын өз орнымен істесе, ондай оқиға болмас еді деп ойлаймын да. Маған қатты ауыр тиді. Себебі ол бала мен ойладым, естігеннен кейін ұстап кетіп қалған шығар деп. Жұмыс орнына келіп кетіргенде жедел жәрдем келіп ол жігітті больницаға алып баратқанын кездесіп, ол жігітпен бірге больницаға барғаннан кейін оның тұла бойы аман, дін аман екенін көзіміз жетіп өте қуанышта болдық. 2019 жылдың 1 мамырында осыған ұқсас жазатайым оқиға орын алды. Бірақ ол кезде КСБ мердігер ұйымының қызметкері көз жұмған. Бұл қайғылы жағдай жұмыстың дұрыс ұйымдастырмағанының бірінші себебі, екінші себебі қайтыс болған Шам Болаттың құбыр түзу кезінде астында тұрып қалғанының, қапталға шықпай астында тұрғанының да себебі болып отыр. Жас жігіт 89 жылғы. Оның болашағы менімше бәрі алдында болады. Қиын жағдай мекемеде. Ол жерде бәріміздің үстімізге су шашқандай болды. Кім не істеп не қоярымызды білмей. Қазмұнайгаз компаниялар тобында соңғы 3 жыл ішінде ұңғымаларды жер асты және күрделі жөндеу кезінде 43 жазатайым оқиға орын алды. Олардың біреуі өліммен аяқталды. Өндірістегі жазатайым оқиғалардың негізгі себебі адам факторы болып табылады. Тіпті кішігірім қателік, ережелерді елемеу қайғылы жағдайлармен аяқталатын ауыр апаттарға әкеп соғуы мүмкін. Бойыңызға қауіпсіздік мәдениетін қалыптастырыңыз. Өйткені барлық тәртіп пен ережелерді сақтаған жағдайда жұмыс қауіпсіз бола алады. Оператор жеке қорғаныс құралдарымен ғана жұмысын бастау керек. Жұмыс орнында қатаң түрде қауіпсіз және тиісті құралдарды қолдануы керек. Әрқашан элеватор жақшасының жабық күйде тұрғанын және оның тұтқа сақтандырғышының орнына түскенін тексеру керек. Құбырды көтерген кезде оператор қауіпсіз жерде болуы керек. Құбырды түсірген кезде қауіпсіз аймаққа өту керек. Мұнай өндіру күрделі процесс. Компанияның үйлесімді қызметі әрқайсымыздың іс-әрекетімізге байланысты. Ең бастысы, біздің отбасымызда тұрақтылық пен тыныштықтың орнауы осыған байланысты. Туыстарымыз бен достарымыздың біздің жетістіктерімізге қуануы немесе уайымдауы да соған байланысты. Осыны есте сақтаңыз.